Облыс активы елбасының кезекті жолдауын талқыға салды. Стратегиялық құжатта айтылған міндеттер мен тапсырмаларды жүзеге асыру бойынша өңірде жасалатын жұмыстар жайлы жиналғандарды аймақ жетекшісі Ерік Сұлтанов құлақтар етті. Тақырыпты әріптесім Мағжан Ахмадина тарқатады. Облыс активының басы бүгін тағы бірікті. Олар елбасының 30-шы қарашада жариялаған кезекті жолдауын талқылауда. Мемлекет басшысы маңызды құжатта бүгінгі жағдайды саралап, елдігімізді шыңдай түсетін уақыт екендігіне ерекше мән берді. Президент жаһандық дағдарысты жаңа мүмкіндіктер кезең ретінде пайдалануды ұсынған болатын. Жолдауда айтылған тапсырмалардың орындалуы әрқайсымызға тікелей қатысты, деді жиында сөз сөйлеген облыс әкімі Ерік Сұлтанов. Сондықтан оларды жүзеге асыру жолдары өңірімізде айқындалып қойылған. В рамках дня индустриализации в ближайшее время планируется... Индустрияландыру күн аясында жақын күндері облысымызда жылдам дайындалатын таңғы астар әзірлейтін өндіріске қосылмақ. Оны Радуга кәсіпорны жүзеге асыруда. Мұндай тауарлар Қазақстанда осыған дейін жасалмаған. Тек Ресейден импортталып келген болатын. Енді өзімізде де дайындалады. Тағы өңірде ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге арналған және заманауи көлік логистикалық орталықтардың құрылысы жүргізілуде. Шетелдік инвесторлармен де ортақ жобалар жүзеге асырылатын болады. Бұдан бөлек қазір өңірде тоқтап тұрған өндіріс орындарын қайтадан іске қосу жұмыстары қолға алынған. Жиында облыс әкімі теріскейде мемлекеттік жекеменшік серіктестікті дамытуға ерекше көңіл бөлу қажеттігін айтты. Бұл ретте жақсы нәтижелер де жоқ емес, бар. Айталық, бүгіндері аталмыш жоба бойынша облыс орталығында бір балабақша тапсырылып, тағы екеуінің құрылысы жүргізілуде. Десе де солардың санын еселей түсу қажет. Бұлардың барлығы стратегиялық құжатты орындауға бағытталған оң істердің бір парасы ғана. Қалғандары жайлы жиынға қатысқан қаржыгерлер, кәсіпкерлер, зауыт қызметкерлері мен диқандар баяндады. Қазақстанның еңбек ері Геннадий Зенченко елбасының айтқан басымдықтарын толық қолдайды. Президент сделал анализ. Скрыл все недостатки. Президент өз жолдауында ол қылықтарды көрсетіп, оларды шешу және еліміздің әрі қарайғы даму жолдарын көрсетті. Елбасы айтып кеткенде, Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары біз бұдан да қиын жағдайда өмір сүрдік. 90-шы жылдардың басында өндіріс орындары ақсап, жарық болмады, жұмыссыздық белең алған болатын. Соның өзінде біз мойымадық, сол қажырлы еңбектің нәтижесі міне, қазір еліміз көркейіп, дамуда. Сондықтан бұл қиындықтарды да бірігіп еңсереміз, оған сеніммен қарау қажет. Мемлекет кәсіпкерлердің аяқтан нық тұруына қолдау танытты. Оның да бір қайтарымы болуы керек. Енді алма піс, аузыма түс деп көмекті тосып, қол қусырып отырмай, өздігінен әрекет етудің кезі келді. Мұны маңызды құжатты тыңдап, оны жүзеге асыруға кіріскен әр солтүстік қазақстандық біледі. Сондықтан ортақ үйіміз Қазақстанның одан әрі дамып нығаю жолында олар ауқымды еңбек етпек. Қазіргі кезде біздің ауыл шаруашылық егін алқаптарында заманауи техникалар істеп жатыр. Биылғы жылы біз тоқ басында бидай 5000 тонналық бидай қоймаларын қойдық. Ол Германиядан Петкус фирмасының. Бұл дегеніңіз мінекей дер уақытында біз егінімізді дұрыстап жинап алып, оны кептіріп, қоймаға салып, дер кезінде сосын сатуға мүмкіндігіміз бар. Қазіргі кезде одан мемлекеттің тарапынан қойылған программа бойынша біз мал өсіру жағында қолға алып отырмыз. Президентіміз өзінің жолдауында 5 бағдарлама қойды, оның ішінен жаңағы қаржы жүйесін қолдау бірінші болып отыр. Өйткені қаржы жүйесі әрине басқа да бағдарламары дамыту мүмкін емес. Бүгінгі күні елде әсіресе мынау теңгелік ликвидность емес, теңгелік кредиттер мысалы аз болып экономиканы қолдауда. Айта кету керек, осы 10 айдың ішінде банктер 75 миллиард теңге кредит берген екен, оның 22%-ы не болмаса әрбір үшінші кредит деп айтуға болады, шағын бизнеске берілген. Оның да енді банк жүйесінің осындай қосқан үлесі ғой деп ойлаймын. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.